Хабарымызды жалғастырамыз. Қаламызда көру кемістігі бар балаларға білім беретін жалғыз сынып жұмышы кентіндегі 44-ші мектепте орналасқан. Жақында оқу ошағына зағип балғындардың қоғамға сіңіп, сауатты азамат болып тәрбиеленуі мақсатында шетелден 9 құрылғы әкелінді. Олар өздігінен оқитын сары, жазушыларды үлкейтіп, әрі түсін өзгертіп көрсететін тапаз және саусақпен сезіп білетін жазуды электронды түрде шығаратын брайлер аппараттары. Толығырақ тілші тарқатсын. Баласы Данилды мектепке жетелеп келе жатқан қызылжарлық тұрғын Олеся Грибнева. Олының көзінде ақау бар. Бір көзі жартылай көрсе, екінші көзінде жарықтың саңылауы ғана қалған. Бүлдіршін көру кемістігі бар балаларға арналған сыныптың алғашқы жылын 4-5-ке аяқтап, екінші сыныбын аяқ басып отыр. Нашим детям, находясь с нами рядом. Баламызға қасымызда жүріп, білім алатын мүмкіндік туғанына қуаныштымыз. Мектепке барып, достар тауып, қоғамға сіңісіп келе жатыр. Мұндай жағдай болмағанда балам 4 қабырғаға телміріп отырар еді. Себебі кішкентай баланы басқа қалаға жібере алмаймыз. Қаламда ұстай алмайтын ол бір жылдың ішінде 42 әріпті таныды. Бұрын балабақшаға барғысы келмейтін, ал мектепке бармаймын деген көз болған жоқ. Оқуға деген құлшынысы зор. Жақында арнайы сыныпқа шетелден көзінің кемістігі бар оқушыларға деп 12 құрылғы әкелінді. Соның бірі Жапонияда құрастырылған тапаз аппараты. Ол сканердің үстіне қойылған парақшадағы жазуды үлкейтіп көрсетеді. Тіпті құрылғының көмегімен парақтағы тапсырманың түр түсін өзгертуге болады. Себебі көзінде кемістігі бар балаларда белгілі бір бояу түрлерін көре алмау жағдайы жиі кездеседі. Әрбір балаға өзінің көзінің диагнозына бойынша әріптер, мысалы, үлкейтілген, кішірейтілген, немесе оның түстері болу керек. Кейбірі көк түсті көреді, кейбірі көк түсті көрмейді, сондай сияқты ерекшеліктермен жасаймыз жұмыстарды. Барлығы сары бізде 5-еу, тапаз бізде 4-еу, одан балаларға міне компьютер 2-еу әкелінген. Әр сабақта оқушыларына да электронды лупаны пайдаланады. Бұл балғындарға кітаптағы жазуды үлкейтіп, кедергісіз оқуларына себін тигізеді. Ал шаңадан әкелінген американдық сары машинасы зағип балаларға кітапты өз оқып береді. Сөйлейтін аппарат мұғалімнің мүлде көрмейтін оқушымен жасайтын жұмысын әлдеқайда жеңілдетпек. Сондай-ақ алдағы уақытта зағиптарға түрлі шығармалардың электронды көшірмесін алуда қиынға соқпайды. Себебі жаңадан әкелінген швейцариялық принтер компьютерге жазылған қарапайым сөйлемді қағаз бетіне саусақ ұшымен оқитындай етіп шығарады. Для детей с ослабленными зрением. Мектеп базасында көру кемістігі бар және көз жанарына мүлде айырылған балаларға арналған сынып былтыр ашылды. Биыл 8 оқушы 2-ші сыныпқа көшті. Бүгінде мектебіміз келе жатқан жаңа оқу жылына зағип балғындарды қабылдауға толық дайын. Олар кәдімгі мектеп бағдарламасы бойынша оқып, көру қабілетін жақсартатын жаттығулар жасайды. Бұл жағдайда балғындармен жұмыс жасайтын медициналық кабинетіміз де бар. Бала денсаулығы күнделікті бақылауда болып, алаңсыз оқиды. Білім ошағында жұмыс жасайтын емдеу бөлмесінде дәрігерлер синаптофор құрылғысы арқылы көзінде қылайлық, астигматизм және амблиопия сынды ауытқушылықтары бар балаларға аптасына 2-3 рет арнайы ем-дом шараларын жүргізеді. Ақбөпе Тәңірберген, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.